білім маңызды ма мінез бе абай өзінің 18 сегізінші қара сөзінде тегінде адам баласы адам баласынан ақыл ғылым ар мінез деген нәрселермен озбақ онан басқа нәрсеменен оздым ғой демектің бәрі де ақмақтық дейді абайдың осы пікірін жиі қолданамыз да екпінді алғашқы екеуіне қоямыз оқыңдар білім алыңдар ғылым қуыңдар деген ойды жеткіземіз бірақ соңғы екеуіне мән бермейміз меніңше бұл жердегі негізгі ой соңғы екеуінде мен әргез осы пікірді ұстанамын ар мен мінез болмаса ақыл мен ғылым құндылығын жоғалтады сіздің ақылды болғаныңыздан не пайда егер ар кодексін ұстанбасаңыз сіздің ғылымды жетік білгеніңізден не пайда егер көркем мінезіңіз болмай кербезденіп жүрсеңіз осыдан бірнеше жыл бұрын концлагерьде отырып шыққан мектеп директорының мұғалімдерге жазған хатын оқығаным бар еді қаншалықты рас екенін білмеймін бірақ ондағы мораль ұнады директор өзінің хатында білімнен бұрын тәрбие мен адамгершілікке мән беру керектігін жазады білімді ғылым қуған адамға сенбейтіндігін айтады өйткені оқыған медбикелердің сәбилерді өлтіргенін ғалым инженерлердің улы газ камераларын салғанын көргендігін жазады оқу жазу сызу есеп адам болып қалыптаса бастағанда ғана маңызды деп түйіндейді расында бізге ар мен мінезді бірінші орынға қою керек сонда ғана ісіміз баянды әрекетіміз берекелі болмақ студенттерге әргез айтатын кеңесім осы ар тазалығын сақтау қажет көркем мінезді болу керек оқу кезінде ар тазалығы академиялық адалдықтан басталады әлихан айтсам ұлтқа қызмет ету білімнен емес мінезден мәлімет әлеуметтік желіден алынды